қыркүйектің 24 күні әлем мұсылмандары үшін қасиетті құрбан айт мерекесі басталады. Елордада таңғы 7:45-те, Алматыда 7:30-да айт намазы оқылады. Еліміздің бас мүфти Ержан Қажы Малғажыұлы қазір барлық аймақтарда мерелі мерекеге дайындық қызу жүріп жатқанын айтты. Өткен жылы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы 2018 жылға дейін дін мен дәстүр жылын жариялаған. Осыған орай құрбан айт мерекесі кезінде мешіттердің алдында қазақ үйлері тігіліп, ұлттық ойындар ұйымдастырылып жүр. Ал құрбан шалу үшін Астана қаласында 8, Алматы шаһарында 21 арнайы орын белгіленді. Сонымен қатар ауыл шаруашылықпен айналысатын кәсіпкерлерге мал бағасын 20-30 мың теңгеден асырмау бойынша келісім жүргізілген. Қасапшылар да малды шариғат талаптарына сай сояды. Осы күндері қажылық сапарына кеткен отандастарымыз қағбатуларға жүздерін қаратып тұрып, елдің амандығы үшін дұға қылады, екі дүниенің бақыты үшін дұға қылып жатыр. Бүгінгі таңдағы айтар кәсіпкерлерге осы күндері әл ауқаты төмен адамдарға, жанұяларға осы айттың құрбан айтты сезіну үшін қайырлы іс шаралар көбірек жасалса деп шақырамын.